Павлодарлық шаруалар жемшөптің жоқтығынан малдарын сатып жатыр. Айтуларынша аптап ыстықта жауын жаумаған соң қырдағы шөп күйіп кеткен. Онымен қоса биыл Ертіс өзенінде тасыған жоқ. Соның кесірінен малдың қыстық азығын дайындай алмай қаламыз дейді. Қаншама жыл асырап баққан төрт түлігін амал жоқ арзан бағада сатуда. Тығырыққа тірелген ағайын елді мекенде төтенше жағдай жариялап көмек беруді сұрайды. Ал жауаптылар шаруалардың алаңдауы негізсіз деп отыр. Май ауданы халқының басым бөлігі мал шаруашылығымен айналысып күн көреді, бірақ шаруалар биыл төрт түлігіміз қыстан аман шықпай ма деп алаңдап отыр. Себебі қырда шабатын көк жоқ дейді. Шөп шабайық десек, шөп жоқ, құрғақшылық. Енді мал ұстағаннан кейін мына жерді шабайық десек, оның иесі бар, оған кіргізбейді. Шөп шабайық десек, ал шөп алайық десек, қымбатқа егін алайық десек, егінді қымбатқа сатады. Шаруалар жылда Ертіс өзенінің бойындағы алқаптан малдың жем шөбін дайындайтын, бірақ биыл өзен суы да тасымаған. Жайылымда шабындық құрғап қалған. Енді ауылдағы ағайын амалдың жоқтығынан мал басын азайтып жатыр. Қуаңшылық деген қорқыныш бар, уже шөп шабу басталды. Мен сұрап жатырмын осындай жігіттерден, шабуға кірісіп кетті. Масса жоқ дейді. Өйткені жаңбыр тамған жоқ, осында бір қар болды марттың аяғында. Одан бері жаңбыр көргеніміз жоқ біз. Қалай ол жаңбыр жаумаған соң уже қурап барады. Енді бізге көмек жоқ вообще. Бір тиын көмек жоқ. Бірдеме айтсам, өздерің бірдеме қалдыр, өз мешік малдарын дейді. Сонда біз немене? Ауылды малды қалай істейміз енді ары қарай? Ал облыстың ауыл шаруашылығы басқармасындағылар алаңдауға еш негіз жоқ. Мал азығының қажетті қоры бар дейді. Май ауданында өзен алқабынан бөлек қырда шөп шабуға арналған үлкен жер бар. Бұл шаруалардың малын толық қамтуға жеткілікті, бірақ мәселе жоқ емес. Биыл жер құрап шөптің шығымы аз болды. Көмек ретінде алғаш рет шаруаларға жем шөп дайындауға арзандатылған 4000 тонна жанар жағармай бөлінеді. Аудан шаруалары мәселені бір жақты ету үшін төтенше жағдай жариялауды сұрайды, ал жауапты басқарма бұнымен келіспейді. Шаруаларға жем шөп дайындау үшін 2 миллиард теңгеге жуық қаражатқа субсидия беріледі дейді. Аяулым Рахмажанова, Нұрлан Алжыбаев, Информбюро, Павлодар облысы.